Жүрімді кәрімді дүния әретінде пайдаланбай отырсыздар ғой. Күзде келдіңіздер, адамды мазақ қылғандай балшықты мезінде әкеліп, төктіңіздер, төктіңіздер. Ол еш қайда жарамсыз болып қалды. Айтпады. Әйелден біліп айтты. Кандидат қорғайды, кандидат. Оны халық тек қана азабын шекті, басқа ештеңе де болмады. Жақсы он жасақ қойдыңдар, оған да көндік, үндемедік. Биыл келдіңіздер деп тұрып қалдыңдар, әпті күз болғанда. Міне, әпті жаңбырдың ерлет уақытында келдіңдер, көктемде қаздыңдар. Тағы біздер кесіліп қалдық. Бізге қай уақытқа дейін шыдаймыз? Бізге қай уақыттан нақты міне жолыңыз болады деп сіз әкімнің самы ретінде сөз бере аласыз? Біз шыдап біттік, біз шаршадық. Балаларымыз мына балшықтан біздің өте алмайды. Біздің ата-аналарымыз бар, үлкен кісілер. Сол 87 кісілер баламызды алып келеді, өйткені біз қызметтеміз. Оған қалай біз шығуымыз керек? Бізге нақты жауап беріңіз. Міне мына уақытта жол болады, мына қателіктерімізді біз түзетеміз деп бізге сөз берді. Сізге артық ештеңе керек емес. Әкімсіз бастамса бізге тек қана сол керек. Қазір әкім келмейді ме? Жауап бересіз бе? Қаражат барлығын қарастыруымыз мүмкін емес. Ондай қаражат біздің қала әкімшінде жоқ. Алдағы уақытта болады. Жоспар бар қаланың. Қаланың 500 км жолын тең жартысында асфальт жоқ. Оның барлығын бір күнде асфальт тапсыру мүмкін емес қой. Жаңадан салынған шағын аудан, мен түсінемін оның барлығын. Мен сіздерге бірінші автобус жолдар жасалынады. Оған уәде береміз. Бірінші автобус жүретін, ең основной маршрут жүретін автобус жолдар жасалынады. Оған біз уәде береміз. Әкімшілік жауапты, оны біз білеміз. А салынған турбалар жөнінде жауап берсек, 4 турба салынды. Ол мына су тасқынын алдын алу жұмыстары бойынша салынған турба. Дұрыс түсінемін. Күлтен салып кетулерің керек. Аға, мен түсінемін. Көктемде салыну керек. Көктемде салыну керек. Ал күзде салып кетуің мүмкін сен ана жолға. Аға, түсіндім мен. Айқаламын. Ал қалай мен шақырайын? Жаңбырдан неге басты? Құрқа түйіп кетсін. Жаңбырдан неге басты? Ана 4 турба салынған. Жоқ. 2007. Қалдығын жаңбырдан нетті. Жоқ. Тасқын алуын дұрыс салынбаса, біз естіп отырмыз. Бір аптаның ішінде ол жұмыс қайтадан жасалынатын болады. Өзгертіп саламыз. Сіздер қайта-қайта салғандарыңызда біз зардап шегіватырмыз. Сіздер біреуіңіз қазасыз, біреуіңіз сызасыз, біреуіңіз цемент төсейсіз. Ешқандай жүйе жоқ қой сіздің жұмыстарыңызда. Барлық жолдар қараш, мен айтайын. Біз зардабын шегіп отырмыз, халық зардабын шегіп отырмыз. Қашағат мырза, тыңдаңыз. Мен сізге айтайын. Тұра, тұрашы. Ана жолға былтыр күзде бар ғой. Ана тұрған күзде салуларым керек. Оны салып, бәрін жасап, әлгі новый технологиямен ақшасын сіздерге қаралды. Енді көктемде су тасқын бөлек ақша қаралады. Және тұрба салып жатсыңдар. Ол тұрбаны сендер күзде салуларың керек. Осы халық не? Дорақты бұл дейсің. Атыңызға. Атым не керек саң? Мен сіздің сұрағы жауап берейін онда. А жауап бер. Мен дәл сол сұрақты осы сұраққа сұрақ қой. Жоқ, жауап бер. Дәл сол сұраққа біздің мезгілінде ол тұрба салынған жоқ. Салуға тиісті. Ол санады сметада қаралды. Сметада қарастырылмады. Қарастырылды. Давай сметада Құрбан, бұлтырап кетіңіздер ғой. Жаттан жер. Әйел жатыр ғой, қалған жатыр. Бұлтырап кетіңіздер. Бұлтыр саламыз деп айтыңыздер. Тракетчеден жатыр ғой, Альбин Ардан жатыр. Жатыр ғой. Бұлтырап кет, бұлтыр. Бәрін бұлтыр. Бұлтыр ғой, әйел жатыр ғой. Оған қаражат бөлінбеген. Оның бөлек салынған жұмыс. Ол қайтадан тағы жұмыс. Қайтадан баяғы қалдықтардан. Қайдан білейміз, ғам әкімдер, мұртып қалдың мен. Аға, сіздер айтатын, айқалап жұлап жатырсыздар ғой, түсінемін.
білем сіздің мәселелеріңізді. Мына жерде тұрған әкімшілікке білет. Бірақ оның барлығын бүгін жауап жасап сол қаражат. Он жыл болды я, Еркул бізден кейін алды ғой. Еркул дейтін бұйлар осы 2 жыл болды ғой. Школ салды деп жалды ба? Бірлер тыңдалар. Неге оны қанша салып отыр күшін бәрін? Тап сол программа. Бұл бір 2 деген де осы 3 жыл болды мектепті салды, бәрін салды уже. Еркул шағын ауданы. Ол жаңадан салынған шағын аудан. Жаңадан салынған кезде қазіргі заң бойынша бұл жерде барлық инфрақұрылым жұмыс істеп жатыр. А бізден бар? Сізден сұрап қойдым, жауап берейін. Сен мен бір сұрақ құлаққа теуіп тұрсың болды басқа ше. Онда енді сізге бір сұрақ айтып жатырмын. Смысл жоқ сенің жауабыңның ешқандай смысл жоқ. Көрдің ба? Сен айтқанды қайталап айта бересің. Бұны әкім өзі барып жаңағы нені айтып кеткен. Соны қайталап айта бересің. Хотя бы Автобус маршрут. А, что он, аржак?